Қоғамның алдында әлеуметтік маңызды сұрақтардың бірі кәмелетке толмаған жастардың арасында қылмысты төмендету. Құқық бұзушылықтың алдын алу. Осы мақсатта 13-19 қыркүйек аралығында республикалық жасөспірім іс-шарасы жүргізіліп жатыр. Оқушылар арасында құқық бұзушылықтың, әкімшілік заң бұзушылықтың алдын алу бұл елімізде қолға алынған жасөспірім іс-шарасының басты мақсаты. Аталмыш профилактикалық шаралармен аймақтағы барлық білім беру органдары қамтылды. В рамках данного мероприятия аталмыш іс-шара аясында балалардың құқықтарын қорғау бойынша барлық ведомстволар жұмысы белсенді етілді. Ішкі істер органдары мен жеке құрам іске қосылды. Профилактикалық шаралармен барлық білім беру органдары, мектептер мен колледждер қамтамасыз етілді. Охвачены профилактическими мерами все организации образования. Осы бағыттағы тағы бір маңызды мақсаттардың бірі ескерту және білім беру орындарына оқып жатқан оқушылар арасында буллингті болдырмау. Жасөспірім жедел профилактикалық іс-шарасы аясында сынып сағаттары мен әңгімелесулер жүргізіледі. Буллинг дегеніміз бір баланың немесе балалардың басқа балаға деген негативті іс-әрекеттерді жалғастыруы. Бастысы уақытылы осыны алдын алу және жағдайды мүшкіл деңгейге жеткізбеу. Хотелось бы обратить внимание родителей сейчас именно. Ата-аналар баласына бос уақытын қалай өткізіп жатқаны туралы, оның араласып жүрген ортасы, денсаулығы, психологиялық, физиологиялық жағдайларына баса назар аударып отыруы керек. Біз ата-аналарға мектеп психологтарымен, ішкі істер органдарына жүгінуге кеңес береміз. Здоровье, как психологическое, физическое. Баладағы жасөспірімдегі өзгерістерді уақытылы табу, оған педагогикалық ұйымдастырылған немесе құқық қорғау тұрғысынан көмек көрсету маңызды рөл атқарады. Осылайша жасөспірімді қылмыс жасамауға, құқық бұзушылықтан сақтанып қалуға көмектесеміз. Профилактика правонарушений или само правонарушение. Құқық бұзушылықтың алдын алу және құқық бұзушылықтың өзі жайдан жай келмейді, пайда болмайды. Мектептегі жұмыстардың барлығы ойдағыдай нәтиже бермеуі мүмкін. Отбасымен, ата-аналармен жұмыс көп жасалуы тиіс. Екеуара байланыс болса, нәтиже әрине сөзсіз жақсы болады. Айта кетейік, жасөспірім жедел профилактикалық шарасы 13-19 қыркүйек аралығында өтеді. Іс-шараның алғашқы күндері 147 заң бұзушылық тіркеліп, 113 жасөспірім ішкі істер бөлімшелеріне жеткізілді. Самал Қалиқызы, Кристина Каспирович, Алексей Мехедов, Ерт